Қазақ тіліндегі телеөнімдердің көрермені бар және ол уақыт өткен сайын артып келеді. Бұл туралы бүгін орталық коммуникациялар қызметінің баспасөз мәслихатында келіп журналистер сұрақтарына жауап берген мәдениет және ақпарат министрі Мұхтар Құл-Мұхаммед айтты. Телеарналардың қазақ тіліндегі бағдарламалары сапасыз және көрермені жоқ деген пікірлер жиі айтылып тұрады. Бірақ әр кезде айтылып қалатын осындай әңгімелерге қатысты министр бүгін нақты деректермен жауап берді. Мысалы, ешқандай мемлекеттік органға бағынбайтын Галап Медиа тәуелсіз компаниясының жүргізген рейтингі бойынша тек қана мемлекеттік тілде хабар тарататын Қазақстан ұлттық арнасы бірінші орында тұр. Яғни қазақ тілінде бағдарлама болса, оны көретін көрермен бар. Бірақ қазір барлық арнаға бірдей қойылған талап көбіне орындала бермейді. Қазақ тіліндегі хабар 50%-дан кем болмауы тиіс деген талапты орындағысы келмей айласын асыратындар да бар. Бірақ адамнан қулық артылған ба? Адам сол жаңағы 50 деген норманы толықтыру үшін түнде қойып қояды, жаңағы Қыз Жібек, тағы басқа деген ескі фильмдерді, айтыстарды қойып қояды түннің ішінде, қазақтарды мазақ қылған сияқты. Содан кейін біз бұл заңға қайтадан оралып, оның біз тәуліктің белгілі бір мөлшерінде қазақ тілінде хабарлардың мөлшері осындай болу керек деген норманы енгіздік.